Tenderde otup alu üçin tertip etmeniz ötürk emes. Ötkeni ondagı koyulatın talaptar men nuskaular ar daim özgerip turat. Osının saldarından biznes ökülleri de kelengsizdiklerge ornup jatat. Kazır Kaspkerler Palatası osu meseleni jan-jakta kolga alıp jatır. Kelesi reportajımız osu töngireginde. Tender дегенде жеңдерде болатын шенеуніктер алдындағы майлы шелпектен қалайда қарпып қалуды ойлайтындар. Осылай дейтіндердің бірі кәсіпкер Қанат Бұқарбаев. Ол осы күнге дейін өз ісіне қатысты нақты ақпарат алатын мекемені көрмедім дейді. Ал бүгінде облысы кәсіпкерлер палатасынан көмек сұрап отыр. Сол заттарды өткізе алмай жүріп, жаңа әртүрлі организациялардың басына кіріп, немесе жаңа істейтін адамдарына кіріп, сұрайын десем, ешкім дұрыс жауап бере алмайды. Ал осы центр обслуживания предпринимателден осы кісілер маған оны қалай дұрыс жасауға керек екен, не істеу керек екен көмек берген. Ал кәсіпкерлер мен ұлттық палата мүшелері орта және шағын бизнесті дамыту мен мемлекеттік сатып алуға келгенде былықтан көз ашпайсың дегенді айтып отыр. Міндетті түрде ауызбастырық бермесең, тендерге қол жеткізуді ойлаудың өзі қиын дейді. Ағымдағы жылы облыстық кәсіпкерлер палатасына бизнес өкілдерінен 403 шағым түскен, соның 29-ы осы тендерге байланысты болған. Әкім де жұмысынан кетті, әкімнің бірінші орынбасары да кетті. Қала әкім мен оның орынбасары басы істі болды, қазір тергеу жүріп жатыр. Енді ол бір қарағанды қаз емес қой. Сонымен қатар әр түрлі мәселе бойынша кәсіпкерлерге қызмет көрсету компаниясына да 91 шағым түскен. Бұлай жалғаса берсе, бизнестің ел экономикасын дамытуы екіталай болмақ дейді мамандар. Атап айтқанда, еңбек құқығының бұзылуы мен мемлекеттік сатылымға қол жетпегендер көптеп кездеседі. Әрине, олардың мәселесі бір күнде шешілмейді. Болашақта дұрыс шешімдер қабылданады деп сенемін. Кәсіпкерлер палатасы бүгінде халықаралық тәжірибеге сүйеніп жұмыс атқаруда. Яғни бизнестің алдына шығатын не түрлі кедергілер мен келеңсіздіктерді шешуге ұмтылып отыр. Алдағы уақытта түрлі келеңсіздіктер болмас үшін бизнесті өркендетуге және мемлекеттік сатылымды осы палатаға беру көзделуде. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбеков, Бахтияр Османов, 1-ші қараған телеарнасы.